Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Эфирде Қазақстан Республикасының тұңғыш президент күніне арналған Елбасы, бір халық, бір ел, бір тағдыр онлайн концерті. За годы независимости тысячелетние мечты и чаяния нашего народа о процветании воплотились в жизнь. Мы сегодня свято чтим прошлое, гордимся настоящим и уверенно смотрим в будущее. Все это заслуга мудрой и дальновидной политики, а также выдающихся лидерских качеств нашего Елбасы Нурсултана Абишевича Назарбаева. Быйыл Қазақстан халқы ассамблеясының 25 жылдығы. Біздің университет достық үйімен ынтымақтаса отырып, қоғамның келісім орталығы бұл концертімізді бірегей ұйымның идеялық құрушысы біздің елбасымызға сыйға тартқымыз келеді. Қайтып келеді сағынып адам екенін сағыныш айтып келеді құлаққа күй боп жетеді табиғат көңіл құштары сағыныш аттары бар адамды қошық ұстағы мекенін өзген сағынар адамды қошық ұстағы мекенін өзген сағынар қарлығаш қайтып келеді сағынып ұшқан ұясын сағыныш айтып келеді ал оны қайтып қиясын Қостағы мекенін өзген сағынар адамды қойшы қостағы мекенін өзген сағынар Адамды қойшы қостағы мекенін өзген сағынар мекенін өзген сағынар Тәуелсіздіктің күрделі жағдайда қалыптасуы көптеген проблемалар мен міндеттерді шешуді талап етті. Ішкі тұрақсыздық, әлсіз экономика, жаппай жұмыссыздық, түрлі түсті этникалық құрам, ыдыраған империяның мұрасы алаңдаушылық тудырды, және уақыт минасы ретінде қарастырылды. Кез келген уақытта көршілес посткеңестік елдердегідей, ұлттық мүдделер негізінде қақтығыстар туындауы мүмкін еді. Казахстан привлекал всех стабильностью, духовной общностью народа. А все дело в том, что лидер страны Нурсултан Назарбаев в многоэтничности видел не проблему, а фундамент большого успеха. Ведь народ Казахстана долгие годы объединяла общая непростая история. Thank you.
90-шы жылдардын басында Казакстанда 130-дан астам этнос өмүр сүрдү. Сондуктан улуттук саясат салмактуу көз карашты талап этти. Мемлекет башчысы Нурсултан Абишулы жол басында дурус багытты айкындай алды. В 1992 году на форуме народов Казахстана, посвященной первой годовщине независимости, Нурсултан Назарбаев озвучил идею создания Ассамблеи народа Казахстана. И уже через три года она воплотилась в жизнь. Появился уникальный институт, который обеспечивал мир, стабильность и согласие. Көп түрлі этностардың бірлік қағидаты болып, ортақ тарих, құндылықтар және ортақ болашақ біріктіретін мемлекет саясатының негізін айналды. Қазақстандағы түрлі этностардың өкілдері өзіндік мәдениетін, дәстүрін, тілін сақтап келеді. Бұл үшін елімізде барлық жағдай жасалған. За четверть века своей истории Ассамблея народа Казахстана доказала свою значимость и историческую необходимость. Благодаря ее активной, не всегда афишируемой работе, межэтнические отношения избежали политизации. В народе ассамблею называют большой волонтерской ячейкой, которая в любой момент может протянуть руку помощи.
партизан, он Богу молился за свободу, за народ, низко поклонился. Ойся ты, ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Ойся ты, ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. А еще казак просил правды для народа, будет правда на земле, будет и свобода. За друзей казак молил, чтоб их на чужбине стороною обошли, а счастье и гордыня. Ойся ты, ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Ойся ты, ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Кто ищет правду мать, да по белу свету. Для людей казак просил, да благословенья, чтобы были хлеб да соль во мирных селеньях. Ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону. Чтоб до кривди не жилось, он молился Богу. Так молился тот казак за землю родную, чтоб ни горе, ни слеза ее не коснулись. Казахстан халқы ассамблеясының жыл сайынғы сессиясында түрлі этностардың өкілдері республиканың тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев пен тікелей қарым-қатынас жасау мүмкіндігіне ие болады. Демократиялық қағидаттардың жүзеге асырылуын көрнекті түрде көрсетеді. Это не единственная новация Елбасы, направленная на укрепление мира и согласия. Выдвижение от ассамблеи делегатов в высший законодательный орган тому свидетельство. Такого прецедента нет ни в одной стране мира. Это результат мудрой политики Назарбаева, который, как правило, смотрит на несколько шагов вперед.
Дәл осылай өткен ғасырдың 90-шы жылдарында елбасының бейбітшілік пен бірлік институтын құра отырып, өз халқын ұрыс-керістерден, қақтығыстар мен соғыстардан сақтандырды. Қазақстандықтар Нұрсұлтан Әбішұлының ел игілігі мен уәде етілген жер үшін тынымсыз еңбегінің келешекте жемісін көретін болады. Сегодня Ассамблея народа Казахстана – это гарант стабильности, мира и согласия, что является крепкой основой успешного развития Казахстана на долгие годы вперед. Мы верим, что идеи и ценности единства, заложенные нашим первым президентом, будут поддержаны молодым поколением казахстанцев. Вот так мы выросли, и вообще понимания не было, кто к какой национальности относится. Поэтому, когда построили государство, и мы по воле судьбы оказались многонациональным, мы доказали всем, что многонациональность не является недостатком. Так должно быть в человечестве.